Алматыдағы Билхан Қастеев атындағы өнер музейінде Николай Газеевтің «Зүбәржат жасылатты көркем сурет көрмесі» жалғасуда. Бұл автордың кескіндеме өнеріне арнаған еңбектерінің тамаша нәтижесі. Көрмеге суретшінің 30-дан астам туындысы қойылған. Суреттері түрлі техникамен салынған. Түсі, сипаты, бағыты, бейнелері суретшінің ішкі жан дүниесін паш етіп, тірі табиғатпен қауышып тұрғандай күй кештіреді. Бұл біртуар, тамаша еңбектер көрермендердің көңіл күйіне оң әсер етері сөзсіз. Ендеше Қастеев мұражайын асықыңыздар. Федор Достоевский атындағы Шығыс Қазақстан облыстық орыс драма театры үнді ертегісінің желісімен балаларға арналған «Алтын бөкен» қойылымның премьерасын ұсынады. Манеден Сезанға дейін француз импрессионистер атты тамаша мультисенсорлық көрме Алматыдағы Достық Плаза сауда ойын-сауық орталығының Space мультимедиалық галереясында өтуде. Көрме импрессионистердің өмірі мен еңбегін жаңаша қырынан таныстырады. Көрермендер 19-шы ғасырдағы Парижді суретшілер көзімен көре алады. Не дегенмен кезінде Париждің даңқын арттырған осы қылқалам шеберлері. Экспозиция Чайковскийдің, Равельдің, Афенбахтың әдемі әуендерімен сүйемелденеді. Қарағанды облыстық тарихи өлкетану мұражайы қала тұрғындары мен қонақтарын Петербордағы Балауыз мүсіндер мұражайының көрмесін тамашалауға шақырады. Экспозиция ерте замандағы мейірімді ертегі және ересектер мен балалар үшін ғажайып оқиға деп аталады. Көрермендер назарына ұсынылатын бірегей жәдігерлер тек қозғалып қана қоймай, сондай-ақ түрлі дыбыстар шығарады. Олар ерекше адамдар, артистер, аңыз ертегі кейіпкерлері. Көрме 2015 жылдың 5 сәуіріне дейін жалғасады. Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театры екі бөлімнен тұратын 100 жылдық махаббат драмасын тамашалауға шақырады. Халық жауы жаласымен екі рет қолға түсіп, 44 жыл ғұмырының 10 жылын тар қапаста өткізген Мағжан Жұмабаевтың қасіретті тағдыры туындыға арқау болған. Пьеса авторы жазушы және драматург Дулат Исабеков. Ол Мағжан мен оның өмірлік жары Зілиха арасындағы адал махаббатты шынайы суреттей білген. Зілиха Құрманбайқызы Мағжанның өлеңдерін сақтап, халыққа жеткізген. Мен ол жерде Зілиха апаймен кездесуге барам. Және де ол кісі, жаңағы мен ол кезде жаңағы Мағжан атамыздың жақсы сүйіп тыңдайтын жаңағы несі болам. Жаңағы қалай айтатын еді? Музам деп айтады ғой, иә. Сол әрі Мағжан атамды жақсы көремін, жаңағы өлеңдерін жақсы тыңдап өскен жаңағы актриса болып. Және де Зілиха апайымыздың ролін сахнада сомдау үшін сол кісіден мағлұмат алуға барам. Мағжан атамыз кім болған, ол кісілердің қандай өлеңдері бар деген сияқты. Сондықтан жастарды мен театрға шақырам. Бектұров атындағы Қарағанды облыстық жасөспірімдер кітапханасында Қазақстан халқы ассамблеясының 20 жылдығына арналған «Ата-баба дәстүрін берік сақтайық» атты кітап көрмесі өтуде. Құрметті көрермендер, сіздерді республикалық кітап мұражайына шақырамыз. 1978 жылы ашылған мұражай тарихы келушілерді рухани байлыққа бөлері сөзсіз. Ол бұрынғы кеңес елдер ішінде Мәскеу мен Киевтен кейін 3-ші орында, ал Азиядағы жалғыз кітап мұражай болып саналған. Құрметті көрермендер, рухани байып, қазақ халқының тарихи құндылықтарының мәнін ұққыңыз келсе, республикалық кітап мұражайына келіңіздер. Абайдың мемлекеттік тарихи мәдени және әдеби мемориалдық қорық мұражайы Семей жұртшылығын тарихи танымдық экскурсияға шақырады. Қорық мұражайдың құрамына қалалық кешен, Бөрлідегі Мұхтар Әуезовтің музейі, Жидебайдағы Абайдың әдеби мемориалдық музейі және тағы да басқа тарихи орындар енгізілген. Қалалық кешенге Ахмет Риза медресесі мен мешіті, Алаш арыстары және Мұхтар Әуезов музейі кіреді. Мұнда ақын пайдаланған кітаптардың түпнұсқалары қойылған. Мұражайда ұлы ақын өміріне қатысты бірнеше бөлімдер бар. Осының бәрі қосыла келгенде Абай дәуіріне, оның шығармашылығына терең бойлауға жол ашады. Абай қорық мұражайы қорында 20 мыңнан астам жәдігер, 13 мыңға жуық кітап қоры мен құнды ғылыми кітапхана бар.